Қазақстан Республикасының 2020 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары. Баспана алуды армандайсыз ба? Бастапқы жарнасыз, бағасын бөліп төлегіңіз келе ме? Арман ақиқат қайналады. Жылжымайтын мүлік нарығын қолдау және тұрғын үй құрылысына жеке инвестицияларды тарту мақсатында Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі және екінші деңгейлі банктердің қатысуымен пәтер сатып алудың жаңа тетіктері табылды. Пәтер құнын бөліп төлеу жүйесі әр адам үшін қолжетімді әрі қолайлы. Алдымен жоба бойынша үй немесе пәтер таңдаңыз. Құрылыс компаниясымен келісім шарт жасаңыз. Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен есеп шот немесе әріптес банктен жинақ шотын ашуыңыз керек. Жаңа пәтерге құрылыс аяқталысымен көшесіз. Пәтерді меншігіңе айналдырудың үш жолы бар. Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жүйесі арқылы 15 жыл көлемінде басқа коммерциялық банктен ипотекалық несие алу арқылы үй төлемін 10 жылға бірдей бөліп депозиттің көбеюі арқылы. Үлескерлер туралы заңда қабылданған түзетулерге сәйкес салушы жиналған ақшаны сатып алушыға пәтер кілтін тапсырғаннан кейін алады. Қарыздың қалғанын жаңа пәтерде тұрып төлей бересіз. Ақшаңыздың сақталуына Қазақстан тұрғын үй жинақ банкі және екінші деңгейлі банктер мүше болған халық салымының кепілдік жүйесі кепіл. Пәтер құны келісім шарт кезінде бекітілген күйде қалады. Мерзімнен бұрын төлеу мүмкіндігі де бар. Тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы пәтер алу және екінші деңгейлі банктегі 10 жылға дейін төлем мерзімін ұзарту тетіктері бұл бірегей тұрғын үй жобасы. Нақты мүмкіндіктер, қол жетімді баспана. Жаңа әлеуметтік бағыт.